Көк туды аспанында желбіреткен, жүректі сағыныш оты елжіреткен, аңсап келдім ата жұрт мекенімді, ән күймен бабаларым жыр еткен. Кең өлке, жазиралы байтақ далам, сүйсініп табиғатыңа қайран қалам. Құт мекен сарыарқа төсінде, көркіңе көз тоймай жайран қағам. Көркіне таңдай қағып таң қалдырған, ақынға шабыт беріп ән салдырған. Жер жанаты жетісу мен Алматы, ғашық еттің табиғатыңа тамсандырған. Өшпес із таңба қалдырған тарихтан, киелі мекен Тараз, Шымкент, Түркістан. Батыр, ақын, жыраулар жатқан жер, мәңгі айырмасын бақ береке Арыстан. Күй алыбы Қорқыт ата мекені, Қызылордам күмбірлетіп күй шертеді. Су мен сусындатып алтын дәнді, сыр дәрием өзіне тәнті етеді. Ойнауы толы мұнай газ байлығы, жүзеді Каспийде алтын балығы. Жер ұйығы Атырау мен Маңғыстау, осында жатыр элементтің барлығы. Азия мен Еуропаны да жайлаған, Оралдың тарихы терең бойлаған. Тулайды Еділ жайық өзені, Асан қайғы Махамбеттер жырлаған. Өсіріп Әлиядай батыр қызды, Шырқаттың Ғазизадай әнші қызды. Киелі де шежірелі Ақтөбем, сайратқан Әйтеке мен Мөңке биді. Жайқалған алтын дәнді даласы, дақылға толы астық қамбасы. Өзен мен көлге бай атырабы, Қостанайдың кең жазық даласы. Ертіс пен Есіл өзен арасы, Петропавл елді мекен қаласы. Ну орман, алтын дала, күміс көл, телміртіп көздің жауын алады. Көкшетаудың үнжу маржаны, Бурабай сұлу табиғат айнасы. Жұмбақтау, мөлдір бұлақ, терең көлдер, батыр бабалар мекеннің куәсі. Жасырынған жерасты байлығы, Павлодардан табылатын алтын күміс барлығы. Ашылмаған сыры көп Баянауыл, сырлы тасмен әлемге де әйгілі. Аңыз қылып ақындар жыр арнаған, Ұлытаудың тасы көп таңбалаған. Табиғи байлығы мол Қарағандының, кең жатыр әлі талай жарияланбаған. Шығыста Семей менен Өскемен, мәпелеп ұлы Абайды өсірген. Алтайдың заңғар биік таулары, айбарланып аспанмен тілдескен. Кең өлкем ата жұртта мақтан етем, қастерлеп топырағыңды сүйіп өтем. Тербетіп қолымдағы қаламымды, әйгілеп әлемге мақтап өтем.